Реформа партиясының экономикалық бағдарламасы, бұл бағдарламаның бастамасы үшін кішігірім түсіндіріп кетейін. Мемлекетті отбасын ойлайтын бизнесмен секілді қағида ұстап жүргізу керек. Әр қашан шығын немесе кіріс қарастырылғанда, шығын ғой, тиімсіз, халыққа береміз ба деген сияқты ұғым болмау керек. Менде жоқ болса да үйге отбасыға жеткізейін деген ата-ана секілді мемлекет, үкімет әрбір азамат мемлекетке, халыққа беруді бірінші жолға қою идеологиясын ұстану керек. Халыққа қандай пайда деген сұрақ тұру керек әр қашанда. Отбасы табысын арттыру үшін бизнеспен айналысады. Бизнестер ірі компания болып табысын арттырады. Мемлекет те экономикасын күшейту үшін компаниялар, мемлекеттік компаниялар болуы керек. Мемлекеттік маңызы бар нысандар жекеменшік пен қатар мемлекеттік те болуы керек. Бұл оң бәсеке тудырып, сапаны арттырады, бағаны түсіреді. Жекелеген адамдар мен компаниялардың монополия мен олигополия айлаларын алдын алады. Барлық мемлекеттік маңызы бар нысандар өзара үнемі бәсекелестікте жүру үшін ұлттық және жекеменшік компаниялардың болуын ынталандыру керек. Солай болу керек. Енді нақты экономиканы жетілдіру тетіктері. Қазақстандағы жер асты мен жер үсті ресурстарының барлығы таза табысының 50% мемлекет бюджетіне түсуі керек. Ол үшін келісім шарттарды бұзу тиімді түрде іске асыруды қарастыру керек. Келісім шарттардың жасалу барысындағы заң бұзушылық пен шегіліктерді анықтап, ұлттық меншікке не 50% мемлекет бюджетіне түсетіндей ету керек, қосымша келісім шарттар түзу керек. Салықты бірден 50% көтеру керек. Немесе прогрессивті жылына 10%-ден көтеру арқылы 5 жылда 50% табысты қайтару керек. Халықаралық трансұлттық компаниялардың шет елдегі жалақысы ең жоғарғы табысты анықтап, сол табысты ел жұмысшыларына талап ету мен жұмысшылар тек қазақ азаматтары болуын қол жеткізу. Яғни трансұлттық компания Қазақстандағы компания мен шетелдегі компания көріп, ол шетелдегі компаниялары дәл сол компанияның қай шетелдік компаниясында жұмысшылары ең көп жалақы алатын болса, сол ең көп жалақы алатын компанияның жалақысын алып, Қазақстанның жұмысшылары, біздің жұмысшылар осы жалақыны алу керек деп талап ету керек. Сол кезде біз жұмысшылардың жалақысын көтеру арқылы табыстың айтарлықтай бөлігін мемлекетке қалуын қамтамасыз етеміз. Келесі, ұлттандыру комитетін құру, шетел және жергілікті компанияларды мемлекетке қайтару, компанияларды тегін ұлттандыру арқылы бюджет қаржысын бір мезетте 10 еседен көп арттыруға болады. Ұлттандыру үшін заңдар мен қаулылар шығару және келіссөздер жүргізу арқылы іске асыру, көбіне ешқандай сатып алусыз және компенсациясыз тартып алуды мемлекеттің меншігіне қарастыру керек. Стратегиялық маңыздылығы бар меншіктің барлығын қайтару, мұнай, газ, тау-кен өнеркәсібі, металлургия, тағы басқа табиғи аң, балық, банк секторлары, сақтандыру компаниялары, ауыл шаруашылығы және басқа жерлерін құрылыс, медиа және телекоммуникациялар сияқты салаларды тағы басқа барлығын қайтарып алу керек. Бірлескен кәсіпорындар құру, үкімет шетелдік компаниялардан мемлекеттік кәсіпорындар мен бірлескен кәсіпорындар құруды талап ету. Бұл үкіметке шетелдік компаниялардың қызметіне бақылауын күшейтуіне және пайданың бір бөлігінің елде сақтануын қамтамасыз етеді. Салықтар мен алымдарды енгізу. Елде жұмыс істейтін шетелдік компанияларға жоғары салықтар мен алымдарды енгізу керек. Бұл олардың сол жерде жұмысын жалғастыруын тиімсіз етеді. Бұл шетелдік компанияларды өз активтерін үкіметке сатуға немесе мемлекеттік кәсіпорындар мен бірлескен кәсіпорындар құруға ынталандырады. Импортты шектеу. Кейбір тауарлардың импортына шектеулер енгізу. Бұл отандық өнеркәсіптерді шетелдік бәсекелестіктен қорғауға әсер етеді. Бұл отандық өнеркәсіптердің өсуін ынталандырады және елдің шетелдік компанияларға тәуелділігін азайтады. Шетелдік жұмысшыларды шығару. Кейбір жағдайларда елде жұмыс істейтін шетелдік компанияларда шетелдік жұмысшыларды шығару. Бұл Қазақстан Республикасының азаматтарының жұмысқа орналасу мүмкіндіктерін арттырады және елдегі шетелдік компаниялардың ықпалын азайтуды көздейді. Әсіресе басшылық қызметтерге мемлекеттік тілді жетік білетін Қазақстан Республикасының азаматтарын тағайындау керек.
Экономиканы жетілдіру тетіктері ары қарай Қазақстандағы жер асты мен үсті ресурстарының барлығы таза табысының 50% мемлекеттік бюджетіне түсу керек. Ол үшін келісім шарттарды бұзу қарастырылу тиімді түрде іске асырылу керек. Әуежайлар 80% мемлекеттік болу тиіс. Темір жолдар 80% мемлекеттік болу тиіс. Осы жерде түсіндіріп кеткім келеді. Әуежайлар 80% мемлекеттік болған кезде, мысалға бізде Скат әуежайы бар, одан әуежайдың өзінің зданиясы, әуежайдың өзінің ғимараты, ол мемлекеттік болу керек. Ал Скат деген компания, Air Astana, тағы да Fly Arslan деген сияқты компаниялардың ірі бір компания 80% мемлекеттік жұмыс істеп, 20% акционерлік немесе осы IPO, халықтық IPO арқылы таратып, осындай жұмыс істеу керек. Неге түгелмен мемлекеттік қылмайтын болсақ, бұл жерде мемлекеттік жағынан да тиімсіз әрекеттер болады. Жекелеген адамдар бір-бірін тергеп, бір-бірінің бәсекеге түсуіне ықпал етеді. Сонымен қатар, ол әуежай мемлекеттік болған кезде, және де Air Astana деген сияқты жекеменшіктер де жүре береді. Сол кезде жекеменшік Air Astana деген сияқты компаниялар егер де жоғары монополистік қымбат қызмет ақы қызмет ұсынатын болса, мемлекеттік халыққа қол жетімді арзан және де сапалы қызметін ұсыну керек. Сол кезде жекелеген монополистік компаниялар мәжбүрлі түрде бағаны оң бәсекенің әсерінен түсіреді. Ары қарап, қоғамдық көліктер мен тұрақтар, автобус парктері 80% мемлекеттік болуы тиіс. Тұрғын үй коммуналдық секторға қатысты барлық нысан 80% мемлекеттік болуы тиіс. Мұнда да бізде жекеменшіктер бар, мемлекеттіктер бар, дәл қазіргі таңда, бірақтан да басым бөлігі 80% мемлекеттік болу керек. Ары қарап, экономиканы жетілдіру үшін жұмыс, халықты жұмыспен қамтамасыз ету үшін зауыттар, фабрика, цех, қоймалар құру 70 элементті Менделеевтің таблицасына 70 элементті алудан бөлек өңдеуді де қолға алу керек. 70 элементтен 70 немесе 70 7000 немесе 70000 товар өндіруге болады. 9 ірі мемлекеттік құрылыс компаниясын құру көзделеді. Егер де осы реформа партиясы күшейіп кетсе, одан әр облысқа біреуде әр екі облысқа бір ірі құрылыс компаниясы сонда, ал олардың ғимараты және толық техникамен жабдықтау қарастырылу керек. 2 жылда 36 зауыт құру керек Қазақстанда. Жаңартылған есептелмейді, толықтай мемлекет өзі құру керек. Жекелеген бизнесмендер, жекелеген компаниялар олар да соғылатын болса, оның саны едәуір арта түседі. Бұл жоспар бойынша әр облысқа 2 зауыттан және 1 жеңіл көлік және 1 автобус зауытын шығару керек. 10 жылда 17 университет жаңадан тұрғызып құру керек. Әр облыста біреуден. 10 жылда жаңа 100 емхана, 1000 балабақша, 1000 мектеп, 1 миллион отбасына баспана тұрғызу керек. Және де соны баспананымен қамтамасыз ету керек. Сапаны жоғары және бағаны арзан қылу керек. Өнеркәсіп пен өңдеу бойынша, жекелеген сектор бойынша түсіндіріп кетейін. Мұнай өңдеу бойынша өте көп мүмкіндіктер бар. Солардың біразы мұнай көптеген өнімдерді өндіру үшін шикізат ретінде пайдаланылатын табиғи ресурс. Мұнайдан жасалатын ең көп таралған заттардың кейбірін қазір айтып кетейін. Сонымен қатар бізде көп өндірістерде бізде шикізат жоқ деген сияқты түсініктер бар. Жоқ, бізде барлығы бар, оны өңдеу керек, өңдейтін зауыттар соғу керек. Бұл зауыттар экономиканы күшейтеді және халықты жұмыспен қамтамасыз етеді. Мысал үшін мұнайдан жанармайлар, мұнай әртүрлі отынға, соның ішінде бензинге, дизельге, авиакеросинге және қыздыру мазутына өңделеді. Біз мұнайды шикідей шетелге тасымалдап, немесе шетел бізден амай қоятын, қауіп тудыратын жағдайда біз шетелге тәуелді болмай, өзіміз көп тауарларды өндіріп, өзіміздің ішімізде өзіміз тұрақты, ұзақ және де еркін экономикада жақсы баланста ұстап тұруымыз үшін өнеркәсіптерді көбейту керек. Екінші, мұнайдан жасалатын нәрсе пластмассалар, әртүрлі пластмасса бұйымдарын соның ішінде
ораауыштарды, ойыншықтарды және тұрмыстық заттарды өндіру үшін шикізат ретінде пайдаланылады. Химиялық заттар, еріткіштер, жуғыш заттар, синтетикалық каучук және фармацевтикалық өнімдерді қоса алғанда бір қатар химиялық заттарды өндіру үшін қолданылады. Майлау материалдары, майлау материалдарын соның ішінде мотор майлары мен майларды өндіру үшін қолданылады. Асфальтты өндіру үшін пайдаланылады. Ол жолдар мен тас жолдарды төсеу үшін қолданылады. Балауыз, мұнай шамдар, косметика және тағамды қоса алғанда бір қатар өнімдерді қолданылатын балауызды өндіру үшін қолданылады. Тыңайтқыштар, тыңайтқыштарды өндіру үшін пайдаланылады. Олар ауыл шаруашылығында дақылдардың өсуіне көмектесу үшін қолданылады. Синтетикалық материалдар, киім, қаптау және басқа тоқыма бұйымдарын қолданылатын полиэфир, нейлон және спандекс сияқты синтетикалық талшықтарды өндіру үшін шикізат ретінде пайдаланылады. Желімдер, желім және таспа сияқты желімдерді өндіру үшін қолданылады. Косметика, әртүрлі косметикалық өнімдерді, соның ішінде лосьондарды, далаптарды және сусабындарды өндіру үшін шикізат ретінде пайдаланылады. Сонымен қатар сия, бояу, синтетикалық каучук, пенополистирол, тағамдық қоспалар, бір рет қолданылатын жергөктер, CD, DVD корпустары, тіс щеткалары, ұялы телефонның құрамдас бөліктері, тазалау өнімдері, инсектицидтер қолданылады. Мұнайда өте сирек кездесетін заттарды қолдануға болады. Көміртекті талшық, биологиялық ыдырайтын пластмассалар, синтетикалық алмаздар, графен 3D басып шығару материалдары. Өнеркәсіпте көптеген 70 элементтің барлығын емес, кәдімгі жердің байлығын өзін, мына құмды алатын болсақ, құм ол терезелер мен көлік алдындағы әйнегінің бастап қоймадағы тамақ банкаларына, ас үйдегі сусындарға арналған стакандарға, үйді жайлы ұстауға көмектесетін шыны талшықтары, оқшаулағыш деген сияқты әйнектің барлық түрлерінің негізгі ингредиенті және теледидардағы, компьютер мониторындағы, смартфондағы экрандар осы құмнан жасалады. Құм зауыттары машинада қозғалтыш блоктары, тежегіш роторлары және тағы басқа ретінде табылған металл құймаларын жасау үшін қолданылатын қалыптарды және өзектерді жасау үшін құмды пайдаланады. Құм ваннадағы раковина мен ванна сияқты керамика өндірісінде қолданылады. Құмнан шыны жасау, металл құю, металл өндірісі, химиялық өндіріс, құрылыс, бояу және жабындар, керамика және отқа төзімді материалдар, сүзу және су өндіру, мұнай мен газды қалпына келтіру, рекреация өнімдерін, крен ішектерін жасауға болады. Осы әр заттан келесі тағы заттар жасауға болады. Мысалға мына жерде құмнан кремний чиптерін жасайтын болсақ, кремнийдің өзіне не жасауға болады? Жартылай өткізгіш микросхемалар немесе интегралды схемалар деп те аталатын кремний чиптері смартфондар мен ноутбуктерден бастап автомобильдер мен тұрмыстық техникаға дейін біз қолданатын көптеген электронды құралдардың негізінде жатыр. Кремний чиптерімен жасауға болатын кейбір нәрселер: есептеу, коммуникациялар, басқару жүйелері, тұрмыстық электроника, медициналық құрылғылар, жаңартылатын энергия, датчиктер, қауіпсіздік, барлық шараларда қолданылатын заттар, чиптер жасауға болады. Яғни реформа партиясына тіркеліңіздер, бұл видеоны YouTube арнасындағы білімді кезет латын әрпімен қосып жазасыздар, білімді кезет деп жазасыздар, тіркеліп видеоны ұнатсаңыздар, жақын туыстарыңызға таратыңыздар. Қазақстанның экономикасын дамыту үшін бірнеше зауыттар соғуға болады, 70 мыңдаған зауыттар соғуға болады. Себебі қарап тұрсаңыздар, мына тізбектер аяқталмайды. Біздегі 99 элемент бар, соның ішіндегі 70-і зерттелген бар, оны өңдейміз. Өңдемейміз, оны өндіреміз. Оны өндіруден бөлек өңдейтін болсақ, өңдейтін заттардан тағы да өңделетін көптеген заттар, өндірістер күшін шығаруға болады. Рахмет, сау болыңыздар.